Бәркелде рахмет. Жалғастырамыз. Маусымның фавориттері есептелетін келесі команда алғашқы кезеңде Қазылар алқасының көңілінен шыға қойған жоқ. Бірақ тәжірибенің арқасында ширек финалға жолдама алды. Бүгін көрерменнің үмітін ақтаймыз деп отыр. Өз-өздеріне өте сенімді. Қостанай облысы, Рудный қаласы, Рудный құрамасы. Экспресс осы жерден басталды. Алдын ойында әдейі жай ойнадық. Бүгін Рудный бірінші орынмен өтеді деп тұрған кезде бәрін қада жібердік. Букмекерге ойнадық. Сіздерді сынадық. Бізді кім шынайы жақсы көретінін білдік. Сөйтсек біздің шалыс басқанымызды күтіп жүрген адамдар бар екен. Марат ағамыз 3 ұпайын үйінен дайындап келді. Былтырғы қола жүлдегерлер ғой, бір рет кешіретін шығар деп әдейі жай ойнаған еді. Көргіздер ма бір, ниеті нашар, пиғылы жаман, сондай бір арам адамдарымыз ғой. Арам балдарымыз ғой, қалай түсіндірсе екен анау. Қызын тек тупикке апаратын. Counter-Strike-та пышақтасайық деп жанына барған кезде калашпен тура жіберетін. Заложниктерді атып тастайтын. Любой Wi-Fi-дің паролін бірден 8-ге дейін теріп көретін. Әжесіне пенсия түскенде ғана барып жағдайын сұрайтын. Субботникке только қап апаратын. Шашки ойнап жатқан кезде ұтылып жатса шаш жібере салатын. Ол сендер сондайсыңдар. Мен де сондаймын. Бәріміз сондаймыз. Ешкім жетіп жүрген жоқ. Осы Рудный не болып жатыр екен? Айтпай кеттік қой. Қай жерін айтасың оны? Мына жерін айтайық. Рудныйда 120 мың халыққа бір ақ мешіт бар. 4 шіркеу бар. Жолдас балдардың арасында 2 сүре білсең молдасың ғой. Молдеке төрге шық. 2-3 күн қырынбай қалсаң артыңа КМБ түсіп бәле болады ғой. Рудныйдың астының бәрі темір болғаннан кейін адам былай тұрсын компастың өзі тура жол таппай қалады ғой. Рудныйдағы шіркеуге қоңырау соғушы болып жұмысқа кірген қазақ жігіт. Не істеп жатсың? Уақыт болған жоқ қой. Дұрыс қой, сәжде кезетпен ұрып жатырмын ғой. Көрдіңіздер ме? Қандай да бір жақсылықты ойлап тұрып, жасағысы келсе де бір жасай алмайтын, сауап дегеннің ұғым білмейтін балаларымыз ғой. Сауап дегеннің не екенін білмейтін балаларымыз ғой, қалай түсіндірсе екен анау. Интересіне вообще уақыт шықпайтын. Қайырымдылықтың видеосын никак репост жасамайтын. Садақан ақшасы жоғалып қалған кезде ғана садақа дей салатын. Кішкентай балдарға боқтау үйрететін. Жолда гай көрсе встречный машинаға никак маргать етпейтін. Мешітке ауызашарға барып тар ойықтан қашып кететін. Береге, бұл мен не айтқым келіп тұр? Ниетіміз тура деп емес, амалымыз да туралап жүрейікші. Өмірде сынбайтын екі нәрсе бар. Біріншісі телефонмен ерегіскендегі ар жағында адам духы. Екіншісі Рудный құрамасы, рахмет. Заманауи Золушка ертегісі біздің нұсқамызда. Бүгіннен қалмай байтап, байтап басаң шашымды жұлам. Қайдан табам, кеттік клубқа, клубқа барамыз. Жасында мен барып киініп келейін. Мен де дайындалып келейін. Жоқ, сен бармайсың. Тоқта. Неге? Сен таксиге сыймайсың, қал үйде. Кеттік қызым. Сонымен клубта. Береке, екі қыз сындырып алсаң, ә? Ну, сразу айтам, мамашкасы менікі. Ешкім таласайын деп жатқан жоқ сенімен. Ана жерде жігіттер тұр, бар таныстан. Ой, саламатсыз ба? Мына жер неге жап-жарық болып кетті десем, сіз тұр екенсіз ғой. Кумаш, освещение деген білесің ба? Кет, таныспаймын деп жатыр. Тормыздар. Негізі қыздар жаман хитрый болады ғой, ә? Неге? Ана қыз негізі мені ұнатып келіп тұр ғой.
Қазбекпен танысып алып, сосын маған шықпақшы, біліп тұрмын ғой мен оны. Махаббат деген не істетпейді. Қызың жігіті бар-ау, менімен таныспайтын сияқты. Жоқ, танысам, танысам. Сен мен ойында қайдан жүрсің? Екеулерің ойларың DJ-де қайдан жүр? Бізді жеке қалдыңдаршы, жеке. Сіз маған ұнап қалдыңыз. Сен мен үшін 13-ші гайкі сияқтысың. Неге? Таптырмайсың ғой. Теңеуіңіз қызық екен. Жалалынан көріп алған ғой. Қойшы. Мен бірінші кездесуде сүймеймін. Екінші кездесу қашан? Артқа қарашы. Маған қарасай. Қош келдің екінші кездесуге. Қазбек, бергеш. Неге шақырдыңдар? Ана қызды бір айналып сүйіп алайын деп атсың. Мына аяқтаған барсаң бір нәрсе беріп қалатын шығар. Сағат 12 болды, мен кеттім. Қойындарш болды. Махаббатым, қайдасың? Осылар, жастарды жалғыз қалдырсаң подкаблук бұл көдеде. Мына аяқ киім кімге келетін болса, сол менің өмірлік жарым болады. Чотам, мен аласың ба? Өмірлік жарым. Қойындарш, шынымен маған көмек керек. Білем ғой ол қыздың адресін. Қайдан білесің? Айттым ғой жаңа, мамашкасы менікі деп. Кеттік сояққа барайық. Золушканың үйінде. Саламатсыздар ма? Саламатсыз ба? Привет, қалайсың? Привет. Басың қалай? Рахмет. Сіздерде қыз бар дегенде, бізде каблук бар дегенде, мына каблук қай қыздарыңыз аяғына келсе, сол қыздарыңызды жарғып аламыз. Қанат асқа бітет, білім басқа бітет демекші, әдемі келдіңіздер. Әдемі келдің, әдемі келдік, бірақ мақалыңыз не төгелді сразу айтайын. Мен кеп көрсем бола ма? Болады ғой, қарындасым, кеп көру платын емес, қой көрші тастап әшейін. Жан, мау көрші тастап, көрші әшейін. Қысып тұрған сияқты ғой. Любой аяқ киім басында қысады. Бір-екі күн кисін тастайды, жанымау, оригиналдар осылай келеді ғой, Турциядан алдырып атырмын өзім, өз қарындастарым киіп жүр осын, жаным. Қанша кисін? 38. Гуляннан складтан 39-ын тауып беріңдерші. Бұл мен махаббатым. Кигізіп көрші, кигізіп көрші. Көрші кәне. Жодам. Тура келді ғой. Жігіттер, менің миссиям бітті, сендерді қостым. Жодам. Гәлөш, мәлөш, жоғалтып алған жоқсың ба? Киіп көрші ма?